Сәлем достар, мен бүгін сіздерге Ресей империясының Қазақстандағы әкімшілік аумақтық реформалары жөнінде отаршылдық саясатының себеп-салдарын, сондай-ақ Қазақстан жерінің Ресей империясының жеке меншігіне өтуі туралы айтатын боламын. Сондықтан сіздер менің видеомды соңына дейін қарап, тіркелмегендеріңіз болса тіркеліп, видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып отыруларыңызды сұраймын. 19 ғасырдың 60-70 жылдары Ресей империясының Қазақстанды тұтастай жаулап алуы аяқталды. 1,5 ғасырға созылған уақытта Қазақстан түгелдей Ресейдің отарына түсті. Енді осы жаңадан жаулап алған жерлерді басқару үшін Ресей империясы әкімшілік реформа жүргізді. Бірақ бұдан бұрын Ресей империясының құрамына кіші жүз бенен орта жүз қосылған уақытта 1822 және 24 жылы реформалар жасаған болатын. Бірақ бұл реформалар елді басқару үшін бұл уақытта жарамсыз болып қалды. Өлкені басқару туралы ереженің жобасын дайындау үшін геріс басқарған дала комиссиясы құрылды. Оның құрамына ресейлік шенеуніктер менен офицерлер қатынастырылды, ал өлкені білетін қазақ ақсүйектері қатынастырылмады. 1867 жылы 2 Александр Сырдария мен Жетісу облыстарын басқару туралы уақытша ережеге қол қойды, ал 1868 жылы Торғай, Орал, Ақмола, Семей облыстарын басқару туралы уақытша ереженің жобасын бекітті. Бұл реформаларды жүргізудің негізгі себебіне тоқталатын болсақ, біріншіден қазақ халқының арасында әлі де беделді сұлтандар билігін жою болды. Екіншіден, бұл кезде Жетісу менен оңтүстік Қазақстан Ресейге қосылды. Сондықтан осы жаңадан қосылған жерді әкімшілік жағынан қайта құру қажет болды. Үшіншіден, Ресей өнеркәсібі үшін арзан шикізат көздері менен жұмысшы күші қажет болды. Бесіншіден, бағындырылған жерде бірыңғай салық жүйесін енгізу қажет болды. Бесіншіден, Ресейде жер жоқ шаруаларды осы аумаққа көшіру көзделді. 1824 жылғы реформалар бойынша Қазақстанды басқару 3 сатылы әкімшіліктен тұрса, енді 67 жылғы 68 жылғы реформалар бойынша Қазақстанда 5 сатылы басқару жүйесі құрылды. Қазақ жері 3 генерал-губернаторлыққа бөлінді. Орынбор генерал-губернаторлығы, Батыс Сібір генерал-губернаторлығы және Түркістан генерал-губернаторлығы. Оларды генерал-губернатор басқарды. Орынбор генерал-губернаторлығы Орал және Торғай облыстарынан тұрды. Батыс Сібір генерал-губернаторлығына Ақмола мен Семей облыстары қарады, ал Түркістан генерал-губернаторлығына Жетісу мен Сырдария облыстары қарады. Облыстар уездерге бөлінді. Уездер болыстардан тұрды, ал болыстар ауылдардан тұрды. Осы реформаның басты қағидасы бұл әскери және азаматтық биліктің ажыратылмауы болды. Яғни генерал-губернатордың қолында әскери билікте, азаматтық билікте болды. Тіпті генерал-губернатор мына Түркістан генерал-губернаторының басшысына үлкен билік берді. Яғни ол Қытай мен Иранмен тікелей келіссөздер жүргізуге құқы болды. Облысты әскери губернатор басқарды. Әскери губернатордың қолында да әскери және азаматтық билік қатар жүргізілді. Мысалы, әскери губернатор сонымен қатар қазақ әскерлерінің атамандары болып та есептелінді. Уезді өз бастығы басқарды. Осы генерал-губернаторлықты да, облысты да және уезді де Ресей шенеуніктері басқарды. Ал жергілікті халық, қазақ ақсүйектері менен сұлтандар басқарудың ең төменгі сатысына ғана сайлана алатын болды. Яғни басқарудың ең төменгі сатысы болыстар менен ауылдар ғана болды. Бірақ болыстар менен ауыл старшындарына да толық билік берген жоқ. Оларды 3 жыл мерзімге сайлады. Егер болыс пен ауыл старшындары патша үкіметінің шиновниктерінің отаршылдық саясатына қарсы шықса, оған бағынғысы келмесе, олардың айтқанына қолдау көрсетпейтін болса, қызметінен алып тастауға, тіпті ол қызметке бекітпей тастауға да құқы болды. Яғни патша үкіметінің отаршылдық саясатын осы жерден көруге болады. Сондай-ақ өздеріне қарсы шықпас үшін сұлтандарды
өмірлік жаңағы салықтардан босатты және өмірлік оларға зейнетақы тағайындады. Әкімшілік аумақтық реформаны жүзеге асырғаннан кейін өзінің Ресей үкіметі отаршылдық саясатын жүзеге асырды. Яғни Қазақстанның бүкіл аумағында біртұтас салық, түтін салығын енгізді. Ол бойынша Орынбор менен Батыс Сібір генерал-губернаторындағы қазақтардан 3 сомнан, ал Түркістан генерал-губернаторлығындағы қазақтардан 2 сом 70 тиыннан салық салды. Сондай-ақ мал санағы 3 жылда бір рет өткізілді. Түтін салығынан бөлек халықтар көпірлер мен жолдарды тегін жөндеп тұруға міндетті болды. Сондай-ақ науқас адамдар жататын, іс-сапарға келген шенеуніктер тоқтайтын киіз үйлер беріп тұруға міндеттелінді. Сондай-ақ ат көлікпенен қамтамасыз етуде жүктелді. Осы реформаның отаршылдық сипатына келетін болсақ, Қазақстанды Ресей қосып алып, өзінің отаршылдық езгісін, отарлық саясатын одан бетер өршітіп жіберді. Біріншіден, ең сорақысы, Ресей мемлекеті Қазақстанның кең байтақ жерін Ресейдің мемлекеттік меншігі деп жариялады. Енді патша үкіметі қазақтардың жерін кез келген уақытта тартып алып, оларды ішкі Ресейден келген шаруаларға беретін болды. Сөйтіп қазақтар өзінің туған ата мекен жерлерінен айырылып, құнарсыз, тұзы бетіне шыққан сортаң жерлерге ығыстырылды. Ал ішкі Ресейден келген шаруаларға бірқатар елеулі жеңілдіктерді берді. Мысалы, олардың уездік билік орындарынан үй салып алу үшін жер телімін берді, сондай-ақ құрылыстық ағаш материалдарын берді, және олар сауда-саттықпен, қолөнерменен, егіншілікпен емін-еркін айналысу құқығы болды. Екіншіден, сұлтандар тобында басқарудан түгелдей ығыстырып шығарды. Мысалы, 1824 жылғы реформа бойынша облысты аға сұлтандар басқаратын болса, ал осы 1867-68 жылғы реформа бойынша қазақ ақсүйектері тек қана болыспенен ауылды ғана басқаратын дәрежеде қалды. Қазақтарға уез бастығы, әскери губернатор, генерал-губернатор сияқты жоғарғы лауазымды әкімшілік қызметтерге барар жолы заң жүзінде біржолата жабылды. Үшіншіден, жаңа міндетті борыштар мен алым-салық түрлері көптеп енгізілді. Бұл қазақтардың материалдық жағдайын нашарлатып жіберді. Патша үкіметі Қазақстаннан орасан зор жаңағы қаржы жинап алды. Оның бір бөлігін отаршыл әкімшілік әскери күштерді ұстауға жұмсаса, енді бір бөлігін орталыққа жіберіп отырды. Сөйтіп патша үкіметі қазақтардың ежелгі дәстүрлі қоғамын күйретті. Достар, мен сіздерге арнаған сабағымды аяқтаймын. Сондықтан менің видеом ұнап жатса, маған тіркеліп, комментарий жазып отыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.